Хей, ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге Ақжол KZ арнасы, достар. Сіздерге көп-көп рахмет, лайк басып, арнаға тіркеліп жатсыздар, достар. Өте-өте ризамын. Бүгін біздер, яғни It's Қазақстан деген керемет серверде ойнайтын боламыз, достар. Бұл эксклюзив МТА бұрынғы сервері, достар, аты тек қана аты өзгерген болатын, иә, достар. Бұл серверде енді көптен кірген жоқпын, достар. Сондықтан бұл серверден бір керемет көлік алдым, достар. Ал сіздер дайын болыңыздар, өте керемет көлік. Маған қатты ұнап тұр, достар. Бұл қандай көлік деп ойлайсыздар, достар? Яғни сіздер уже біліп қойған шығарсыздар. X5 көлігі, достар, BMW X5 көлігі. Иә, бұл керемет көліктердің бірі, достар. Яғни 4X, яғни джиптерге жатады деген ойдамын, достар. Так, біздер қазір фарын қосамыз, иә. Достар, бұл серверде де видео шығады, достар. Екі серверден де видео шығаратын болам. Екі сервер маған қатты ұнайтын серверлердің бірі, достар. Сондықтан екі серверден де түсіретін болам, уайымдамаңыздар, достар. Бұл серверде өте керемет, яғни от первого лица бар, қараңыздар, достар. Ема, достар, қараңыздаршы. От первого лица бар, мынаны қараңыздар. Ема, достар, қараңыздар. Мына жерде қазір не бар екен? Спидометр көрсете ма мына жерде? Қолымыз мешать етіп тұр, иә, достар. Ойбай, біз қайда кетіп қалдық? Алып тастайық, достар. Мәссаған, бұл жерде дрифтпен жүр ғой, ё-моё, достар. Так, бұған қазір біз тюнинг жасаймыз, достар. Мәссаған, достар. Мына жерде штраф бар екен. Ой, жақсы, ештеңе етпес, достар. Артынан төлей жатармыз. Өте керемет, достар. Қазір бұның тюнинг жасап болғасын, бұның скоростын тексеретін боламыз, достар. Тюнинг жасайтын жер әдеттегідей мына бетте деген ойдамын, достар. Өзгермеген болар деген ойдамын. Ал сіздер смело лайк, достар, смело. Так. Так, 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 мына жерде деген ойдамын. Так, номер қондыратын жерде. Так, бұл жерде қазір текстуралар көрінбей жатыр. Кешіріңіздер. Так, тюнинг жасайтын жерге де келіп жеттік, достар. Бұрынғы жер екен. Өте керемет. Бұл жерде, достар, мәссаған, бұл көлікті сату керек па, әлде біреу шығарып қойыпты ескі көлікті. Так, тюнинг жасайтын жер, қателеспесем, мына розовый, достар, әдеттегідей. Мәссаған, тюнинг жасалады екен, достар. Қазір қарайтын боламыз. Тюнинг жасала ма бұған? Өте керемет, достар. Так, спойлер дейді. Әдеттегідей, достар, бұл жерде тек қана бір нәрсе таңдаймыз. Иә. Бәрін таңдап шығамыз осылай. Мәссаған, достар, қараңыздар. Мына екіншісі, біріншісі таңдап көрейікші, мынау что-то асып кеткен сияқты. Воу, воу, өте керемет, достар, қараңыздар. Қазір әдемі етіп шығаратын боламыз бұны. Құралдар дейді, бәрін екі екіге таңдайтын боламыз. Глушительде тоже екі, тек екі нәрсе болады. Біріншісі дым өзгермейді, достар. Екі. Мәссаған, достар, қараңыздар, мына цветін қараңыздар алдыңғы. Ема, достар, қазір тағы да өзгертетін боламыз. Е, фарлар әдемі өзгеріп жатыр, достар, қараңыздар. Ема. Қазір артыңғы бампер дейді. Так, артыңғы бампер бізде керемет сияқты, білмеймін, достар. Қазір мен ештеңе қозғалта алмай отырмын. Так, цвет, қандай цвет таңдаймыз, достар? Смело. Мәссаған, бірінші қызыл цвет түсті ғой маған, достар. Ема, достар, қараңыздар. Ема, қызыл цвет кішкене қоюлай қояйық, иә, достар. Мынандай болса жаман болып тұрады екен. Қызыл кішкене қою цветін қояйық. Так, кішкене мынандай, мынандай барады, достар, иә, осыны сатып алатын боламыз. Ал ендеше шығамыз, достар, қараңыздар. Дөңгелегін, достар, мен өзгертпеймін. Дөңгелегі енді дұрыстау қиындау кішкене. Так, жөндеп жібереміз, фарын өшіреміз, кері қосамыз. Мәссаған, достар, қараңыздар. Ема, бұған қазір біз тонировка қондыратын боламыз. Габарит жағыла ма бұл жерде? А, бұл да жағылмайды екен. Так, тонировка меніңше мынау, достар. Мына серыйға келеміз, иә, осы екен. Біз сені басамыз. Әдеттегідей, достар, қараңыздар, тонировканы бүйтіп прозрачный көбейтіп жібереміз, иә. Так, до конца көбейтеміз, достар. 75 000 теңге екен бұл жерде. Ал Нәкенің серверінде бұл 150 000 тұрады, достар, тонировка, қателеспесем, иә, достар. Бұған номерді енді артынан қондыра жатармыз, достар. Бір ойлаған бір номерім бар, соны қондыра жатармыз. Так, біздер қазір бұның скоростын тексеретін боламыз, достар. Скоросты, яғни қателеспесем, бір 200-ден асады, достар. Меніңше, 200-ден асады, достар, қараңыздар. Ал кеттік, достар. Ема, 200-ден асып жатыр, достар, қараңыздар. Так, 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 280, 300-ге дейін барды. Ё-моё, достар, 320, достар, 320. Ең баратын жері 320 екен. Ема, достар, өте керемет, достар. Осы көлікті алыңыздар, осындай керемет етіп сықитып алыңыздар, достар, өте керемет. Итс Қазақстан сервері, достар, бұрынғы эксклюзив мта сервері Итс Қазақстанға өзгерді. Қазақстан сервер десеңіз де болады. Достар, осымен біздің видеомыз аяқталды. Керемет видео деген ойдамын, сіздерге ұнады деген ойдамын. Ұнаса, смело лайктарыңызды басыңыздар және де ВМ-ны ұнататын жігіттер, лайктарыңызды басыңыздар. Достар, осымен біздің видеомыз аяқталды. Келесі кездескенше, келесі видеода кездескенше, достар, давайте, аман сау болыңыздар.